Бәрекелді, әр таңды көтеріңкі көңіл күймен қарсы алатын барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Сәлем-сәлем, достар, жаңа күннің берері мол болғай. Таңғы студия бүгінде сіздер үшін позитивке толы шығарылым. Дайындады, алдағы бір сағатта сыйлық ойнатамыз, әрі өте пайдалы сюжеттер ұсынамыз, сондай-ақ қонақтармен тілдесеміз, Сондықтан да назарыңыз таңғы студияда болсын. Ендеше біз бастаймыз! Достар, бүгін 18 қаңтар, берекелі күн, бейсенбі. Бейсенбінің берері мол болсын, бүгінгі жоспарларыңыз түгел орындалсын деп тілейміз. Күнтізбеге зер салсақ, бүгін әлемде аққала жасау күні аталып өтеді екен. Бұл мерекені аққалалар коллекциясын жинаған неміс азаматы Корнелиус Грец ұсынған екен. Қыс мезгілінің басты кейіпкерін әртүрлі етіп жасауға болады. Ең бастысы, фантазияңызға ерік берсеңіз жеткілікті. Бүгінде күн райы аққала жасауға қолайлы екен. Ендеше қолғапты киіп, далаға шығып, балаларыңызбен аққала жасаңыздар, достар. Сонымен қатар, бүгін әлемде мерекені күту күні аталып өтеді. Тойдың болғанынан болар сығызық дейтін бізде халық үшін әр күн мереке десек жаңылмаймыз. Ой, дұрыс айтасың, жұлдыз. Сондықтан туған күн, маңызды датаны күтіп жүрмей, әр күнді мерекеге айналдырыңыздар. Немесе әр таңды таңғы студиямен бірге қарсы алыңыз. Сонда күні бойы көңілді жүресіз. Көңілді жүру үшін сыйлық алғанда жақсы. Бүгінде таңғы студия көрерменге екі билет беруді жөн көрді. Билеттің иесі атану үшін сұраққа жауап беру керек, достар. Бүгінгі сұрақ бүгінгі датаға қатысты болады. Мұқият тыңдаңыз. 1992 жылы 18 қаңтарда қай мемлекет Қазақстанның тәуелсіздігін мойындады? Дереу ғаламторға кіріп, дұрыс ақпаратты іздеңізде 275-01-02 байланыс нөміріне звандаңыз, немесе 877-332-17-15 WhatsApp нөміріне хабарлама жазыңыздар. Біз асыға күтеміз, достар. Ал қазір алғашқы бейнематериалға кезек берейік. Елімізде жынысы, әлеуметтік жағдайы, денсаулығы мен жасына қарамастан әр адамға оңтайлы әрі қолайлы жағдай жасалынған. Дұрыс айтасың, жұлдыз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевта қоғамда әр адам толерантты әрі жанашыр болуы тиістігін үнемі тілге тиек етіп отырады ғой. Осы ретте Алматы кітапханаларында көзі нашар көретін азаматтарға арналған заманауи құрылғылар орнатылып жатыр. Аталмыш құрылғылар туралы тілшіміз Дүрия Қыдырбек бейне материал дайындаған екен, бірге көрейік, достар. Ал кеттік. Шыны керек, көзім жұмулы күйде, екі адым жерді жүруде, мұна батырманы табу да оңайға соққан жоқ. Айтпақшы, бұл көзі нашар көретін және зағып жандарға арналған құрылғы. Егер олар мұна шақыру тетігін басса, онда кітапханашы мамандар бірден көмекке келеді екен. Қайырлы таң көрермен, бүгін біз Чехов атындағы орталық қалалық кітапханаға келдік. Ендеше аталмыш мекемеде зағып және көзі нашар көретін азаматтарға қандай жағдай жасалған екен? Бірге білейік, біз тетікті бастық және кітапханашы мамандар да келіп жетті. Бізге таныстырасыз ғой? Әрине. Көп рахмет. Кітапханамызға қош келдіңіздер. Кірген бойда бірден көзге түсетіні ол зағип және көзі нашар көретін оқырмандарға арналған жолақ. Дәл осы жолақ арқылы ресепшнға және оқырман залына бара алады. Жақында Алматыдағы 4 қалалық кітапханаға көзі көрмейтін және нашар көретін жандарға арналған құрылғылар орнатылды. Көмекші құрал кез келген мәтінді брайль шрифтімен оқуға не аудио форматта тыңдауға мүмкіндік береді екен. Ең бірінші бұл процесті орындау үшін біз сканерлеу құрылғысының астына кітапты қоямыз, яғни қажетті кітапты. Және сканерлеу дегенді басамыз программаны. Сол кезде компьютердің экранына дәл осы кітаптағы мәтін шығады. Және ол мәтінді әрине көзі көрмейтін оқырмандар оқи алмайды ғой. Сол себепті бізге көмекке дәл осындай құлаққап келеді, құлаққапты киеді. Және автоматты түрде экрандағы мәтіндік ақпарат
көзі нашар көретін немесе көрмейтін адамға дыбыстық ақпарат түрінде жетеді. Ал көзі нашар көретін оқырмандар электронды ұлғайтқыш деп аталатын мына құрылғыны пайдалана алады. Құралда түрлі функцияны атқаратын үш батырма бар. Мәселен, мына сары бұрама әріптің көлемін өзгертуге арналған. Ең соңғы бұрама бұл жерде түстерді, яғни көзі нашар көретін адамдар, олар кейбір түстегі мәтіндерді оқи алмайды. Қиындық тудырады. Сол себепті мәтіннің түсін өзгертуге де болады. Неке? Дәл осындай функцияларды атқарады бұл құрылғы. Қазір төрт кітапханада арнайы құрылғымен жабдықталған 8 компьютер бар екен. Десе де, орталықтандырылған кітапхана жүйесі басшылығының айтуынша, алдағы уақытта мұндай компьютерлер қаладағы барлық 28 кітапханаға орнатылмақ. Ой, дүрияға көп рахмет, достар, бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз. Бүгін біз кинотеатрға 2 билет ойнатуымызды айта кетейік. Сол туралы есте сақтаңыздар, қазір жұлдыз сіздерге сұрақты қайталап өтеді. 1992 жылы 18 қаңтарда қай мемлекет Қазақстанның тәуелсіздігін мойындады? Бүгінгі сауал осындай. Дұрыс жауап білсеңіз 275-0102 байланыс нөміріне қоңырау шалыңыз, немесе 877-332-1715 WhatsApp нөміріне хабарлама жазсаңыз болады. Біз сіздермен тілдесуге әрдайым дайынбыз. Бүгін жақындарыңыздың туған күні болса, құттықтап, хабарлама жазуға да болады. Міне, 2 билет көрсетіп отырмын. Биыл елімізде ұлттық қор балаларға атты мемлекеттік жоба іске қосылады. Бұдан былай әр балаға 18 жасқа дейін қордан қаржы бөлінеді. Ой, бұл жақсы жаңалық. Негізі бұл жоба қалай іске асатынын бірнеше рет айтқан болатынбыз. Әйтсе де құжаттарды реттеу мәселесі бойынша біраз сұрақтар бар екен. Ендеше тілшіміз Аружан Ербатыр халықтың көкейінде жүрген сұрақтарға жауап іздеп көрді. Пайдасы мол бейнематериалға назар аударыңыз. Қазақстанда 2024 жылдан бастап ұлттық қор балаларға жобасы аясында жыл сайын балаларға ақша аударылады. Бағдарламаға қатысу үшін не істеу керек, арнайы шот қайда ашылады, бүгін бірге зерттейміз. Кәмелетке толмаған әрбір қазақстандық бала ұлттық қордан өз үлесін алу мүмкіндігіне ие. Соңғы деректерге сүйенсек, елімізде 18 жасқа дейінгі 6 миллион 700 мың бала бар екен. Бүгінгі күні ЕГОВ порталы және мобильді қосымшасы деректер базасында тіркелген барлық балаларды көрсетеді. Бірақ кейбір ата-аналарда цифрлық құжаттар бөлімінде балалары көрінбейтін немесе қате көрсетілетін жағдайлар да кездесіп жатады. Мұндай кезде не істеу керегін маман айтып берді. Әрбір қазақстандық балаға қаражат төленетін болады. Ол балалар жайлы ақпаратты көру үшін ЕГОВ Мобайл мобильді қосымшасына кіріп, оның ішінде цифрлық құжаттар мәзіріне кіресіз, оның ішінде отбасы бөлімі болады. Сол отбасы бөлімінде барлық балалар жайлы ақпараттар болады. Алайда кейбір ата-аналардан балалар жайлы ақпарат мүлдем болмауы мүмкін, немесе ішінде қателік болуы мүмкін. Осындай жағдайда баланы қосу деген батырмасы бар, соны басу керек. Егер бала жайлы ақпарат жоқ болатын болса, өтініш 5 жұмыс күн ішінде қарастырылады, және де жауап хабарлама ретінде келіп, содан кейін ЕГОВ Мобайл мобильді қосымшасында барлық ақпарат көрсетілетін болады. Ал егер де балалар жайлы ақпаратта қателік бар болатын болса, онда қателік жайлы хабарлау батырмасын басып, өтініш тапсыру керек болады. Ата-аналар шотқа ақша түскен түспегенін бірыңғай жинақ сақтаушы зейнетақы қорының сайтынан тексере алады. Ол үшін баланың ЖСН-ын енгізсе жеткілікті. Ал бірнеше жылға түскен қаражатты көру үшін ЕГОВ порталындағы жеке кабинетке кіру керек. Сондай-ақ, екінші деңгейлі банктердің қосымшасындағы цифрлық құжаттар бөлімінде қол жетімді екен. Ал егер базада балаңыз жайлы деректер табылмаса, ақша аударыла ма? Және маңыздап кететін жайт, ұлттық қор балаларға жобасы аясында әрбір қазақстандық балаға қаражат төленетін болады. Бұл жайт және ЕГОВ мобильді қосымшасында және ЕГОВ порталында балалардың ақпараты көрсетілмеуіне байланысты емес. Ұлттық қор балаларға жобасы ұрпақ қамын ойлаған үлгілі жоба. Аталмыш қорда жиналған қаражатты 18-ге толған бала екі мақсатта пайдаланылады. Бірі баспана сатып алу, екіншісі жоғары оқу орнында білім алу. Өкінішке қарай емделу шарасы қарастырылмаған екен. Ой, бәрекелді, негізі 18 жасқа дейін
жақсы ақша беріп тұрады. Және де қазір мен ойым былай болып тұрды. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Бәлкім сол кезде үйлі әлі әрі оқуыңды төлеп алатын бедіңе. Өте тамаша жоба деп білем. Аружанға көп-көп рахмет. Ұлттық қор расменде балаларға болу керек деген ойдамын. Себебі өзім анамын. Бұл өте жақсы көмек ата-аналар үшін. Ата-аналар қуанып жатқан шығар, менің ойымша. Ал ендеше, Асет, бізде кезекте шағын жарнамадан соң қайта ораламыз. Жаңа күнді Алматы арнасымен бірге қарсы алып отырған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Тікен эфирде таңғы студия бағдарламасы. Иә, бүгін 18-ші қаңтар, берекелі күн, бейсенбі. Бүгінгі күн сәттілік пен қуанышқа толы болсын. Иә, расымен де толы болсын. Берекелі бейсенбіде таңғы студия көрерменге екі билет сыйлауды жөн көрдім. Билеттің иесі атану үшін біз қойған сұраққа дұрыс жауап берсеңіздер жетіп жатыр. Иә, сонымен 1992 жылы 18-ші қаңтарда қай ел Қазақстанның тәуелсіздігін мойындады? Кішігірім көмек болсын. Бұл Әсет бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен. Тыңдайық. Қайырлы таң. Алло. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Әсет, Жұлдыз, қайырлы таң. Бүгін күн сәттілікпен келсін. Қалыңыз қалай? Көңіл күйіңіз қалай? Есіміңіз? Алма апай, Петропавлдан. Қалай? Алма апай, Петропавлдан. Алма апай, сіздің хабарласқаныңыз үшін біз... Петропавл қаласына. Міне, республикалық телеканал бізде, Алматы арнасы. Петропавлда ауарай қалай екен, Алма апай? Бүгін 16 градус көрсетіп тұр. Соқ болып тұр. Минус 16. Минус 16. Бізде де енді сондай бір... Минус 13 болып тұр. Сезініп атыр қандай. Ары бер жағы болып тұр. Сол себепті Алма ханым, сонымен жауап қандай? Қазақстанда бірінші ел болып мойындаған Түркия елі. Өкінішке орай дұрыс емес жауап болып тұр. Өкінішке орай Алма ханым. Әрине бірінші Түркия мойындады, бірақ та 18-ші қаңтар күні басқа бір мемлекет мойындапты. Сол себепті мүмкін ойланып тағы хабарласас. Алма ханым. Көп-көп рахмет сізге. Петропавлдан хабарласқан еді Алма ханым. Ой, сәл мұқият болыңыздар, достар. Өкінішті, әрине сіздерге мүмкіндік қымбатты көрермен уақыт бар интернетке кіріп қарап. Иә, 18-ші қаңтар, 1992 жылы. Сонымен, достар, денсаулық зор байлық дейді қазақ даналығы. Бүгінгі тым қуат заманда денсаулыққа мән бермесек болмайды, достар. Әрі осы салада білім көкжиегінде кеңейту керек. Жақында сенің саулығың сенің миллиондарың атты кітап жарыққа шықты. Кітаптың авторы дәрігер Айда Мұхтар қызы. Иә, ауыр дертті отасыз емдеу мүмкін бе? Денсаулықты күтуде біз қандай қателік жасаймыз? Бүгінде қандай дерт түрлері белең алып барады? Осы және өзге де сұрақтарға жауап алу үшін студияға дәрігер Айда Мұхтар қызын шақырдық. Ендеше қарсы алайық. Рахмет, керемет. Керемет пе? Жақсы қарсалдыңыз ба таңды? Иә, өте керемет қарсалдым. Сіздің кітабыңызды ала тұрсын болма? Иә, әрине. Сенің саулығың, сенің миллиондарың дейді. Денсаулығыңыз зор болса, сонда миллион табамыз да сонда, Айда ханым? Иә, вообще біздің әрбір мүшеміздің сау болуы, әрбір органдарымыздың жақсы жұмыс жасап тұруы ол миллиондардан да артық қой. Миллиондардан да миллиард алуымызды мүмкін, е? Жоқ, қымбар. Қымбар. Бағалы. Білем ғой, түсіндім ғой. Денсаулығың жақсы сияқты сен. Мысалы, біз ана достармен отырған кезде қалай болады? Ең бастысы тілек айтар кезде, досым, ең бастысы денсаулығың мықты болсын. Ары қарай бәрі бола береді деген сияқты. Иә, бәрекелді. Картинкасы да суреттерді күшті болып тұр. Құттықтаймыз. Рахмет. Шанышқаға бүйтіп.
Бұл жерде бес мың теңге қабақ депті. Қазіргі таңда менің ойымша 5000 теңге емес, 20000 теңге қадап қою керек. Себебі кемде кем дәрігерлердің бағасы сондай. Енді бұл кітапта қандай деректері бар? Бұл кітапты оқу барысына нені үйрене аламыз? Бұл кітап жалпы халықтың денсаулығын нығайтуға арналған қарапайым қағидалардан тұрады. Мысалы, күнделікті біздің таңертеңнен бастап жасайтын әдеттерімізді дұрыстау арқылы біз өзіміздің денсаулығымызға инвестиция жасай аламыз. Уақытпен және де дұрыс әдеттермен. Қарапайым, мысалы, күнімізді ыстық сумен бастау, күніне біз қандай су ішуіміз керек, қанша литр су ішуіміз керек, даже қарапайым дәретханаға отыру жаңа қағидалары бар. Және де кіші дәретіміздің түсі не үшін сары болады, үлкен дәретіміздің түсі не үшін қоңыр болады деген сияқты. Мысалы, көп адам әдетте біз жаңа Инстаграм ақша табу жолдарын біз Инстаграм білу керек десек, бәрі соны зерттеп үйреніп алады, иә. Тағы мысалы, басқа да психология десек, психология үйреніп алады. Бірақ көп адамдар біздің өмір бойы бізге жұмыс жасайтын осы біздің биожүйемізді, біздің денемізді зерттемейді. Яғни жаңа қарапайым жаңағы дәреттердің түстері не үшін ондай екенін білмейтін адамдар өте көп. Иә, таңғы ас ішіп отқан біздің көрермендер, астарыңыз дәмді болсын біріншіден. Бірақ демек те, дегенмен де мән беру керек деп ойлаймын. Мен де келісемін сізбен бірге. Айда ханым, енді 16 жылдың тәрбиесі бар мамансыз. Кітапты шығару не түрткі болды? Кітапты шығаруға мен пациенттерім түрткі болды. Пациенттер арасында 16 жыл көлемінде сіз қандай дерт түрлері белең алып тұр? Көбінесе асқазан ішек жүйесі мен өттегі застой, өттегі таз, өттегі полиптер өте үлкен белең алды. Және соңғы жылдары қалқанша безінің аурулары көп белең алды. Сол жайлы да бұл кітапта бар, иә. Ең басында кітап диагностикалық жаңағы арнайы суреттермен, мысалы, адамдарда проблема болып жатса, соны суреттен қарау арқылы және де симптомдарын оқу арқылы көре алады. Мысалы, тері құрғақ болып жүрсе, ол не үшін құрғақ, немесе запор болып жүрсе, не үшін запор деген сияқты. Бұның барлығы диагностикалық тарауда қарастырылған. Толыққанды жауап табады. Yeah. Оқырман. Yeah. Енді тамақтану саласындағы эксперт ретінде Әсетте қарайтырсыз. Мен мына жерде оқып бастап кеттім, мынау өзіңе диагностика жасайды екенсің бірінші. Диагностика, сондай экспресс тест те бар, иә? Иә, тесттер. Күшті, қазіргі таңда. Енді эксперт ретінде тамақтану саласында адамның дені сау болу үшін қандай тамақты жиі жеп тұру керек, қайсынан бас тарту керек? Жалпы тамақтану бізде баланс болу керек. Көп жағдайда біз баланс сақтамағанның әсерінен қазір қант диабеті, түрлі метаболические проблемалар, ожирение көбейіп кетті, да? Сондықтан тамақтану баланс дегеніміз не? Ол ақуыз, май, көмірсу, клетчатка, осылардың барлығы біздің рационымызда болу керек. Және интервалды жаңағы уақытты сақтауымыз керек. Мысалы, таңғы ас, түскі ас, кешкі ас. Біздің жағдайда өкінішке орай перекустар өте көп. Соның әсерінен қазіргі уақытта ожирение, жаңа қант диабет деген аурулар. Перекусқа шай жата ма? Әлде жатпай ма? Біздің қазақтар не үшін шай ішеді? Өйткені тәтті бір нәрсе жегісі келу үшін. Сондықтан мен жалпы өзім пациенттеріме айтам, шай ішпеңіздер деп. Оның орнына просто кипяток ішіңіздер. Арай! Сонда шай былай негізі ішпей ақ қойсақ та болады ғой? Әрине. Қалай бірақ? Ол өте қалай болмайды ғой ішпеген. Қызық екен, иә? Мысалы, қазір айтып жатады ғой, су ғана ішу керек. Иә. Қалғанның бәрі адам ағзасына керек емес зат деген сияқты. Сусындар мысалы көп қой қазір. Сусындар. Керемет, мен негізі қанша болды? Кеше ғана айттық қой, 2024-те бір мақсат қоямыз деп ше, соның бірі осы еді. Орындамады. Тоқтай алмай жүріп. Енді превентативті дәрігерлер ассоциациясында екенсіз. Енді превентативті медицинаның ерекшелігі неде? Атауынан басқа. Негізі превентивная медицина бұл профилактическая медицина, яғни кез келген аурудың алдын алуға бағытталған. Бірақ өкінішке орай қазір пациенттер алдын алуға келмейді, көбінесе ушықтырып келеді. Превентивті медицинаның негізгі ерекшелігі ол ағзаны комплексті қарау.
Яғни біздің дәстүрлі медицинада гастроэнтеролог тек қана асқазанды қарайды, гепатолог бауырды қарайды, инфекционистик, паразиттерді деген сияқты әр дәрігер бөлек-бөлек органдарды қарастырса, превентивті медицинада бір дәрігер полностью организмдегі полностью проблеманы толыққанды қарап, и проблеманы түбінен шешуді, яғни тамырынан шешуді көздейді. Сол кезде, мысалы, біздің жағдайда көп адамдар жаңағы дерматитпен келуі мүмкін, экзема, псориаз, акнемен келуі мүмкін. Біз оған ешқандай мазь, немесе бір терге арналған ешнәрсе тағайындамаймыз. Просто ішек жүйесін, өттің жұмысын қалыпқа келтірген кезде ол жаралар автоматом кетіп қалады. Яғни кез келген ауруды түп тамырынан бастап емдеу. Енді сіздің пациенттер жас аралығы қанша? Қандай болады? Менде пациенттер жаңа туылған нәрестеден бастап, 60-70-ке келген үлкен қарттарға дейін қалады. Толыққанды. Толыққанды. Мен жалпы өзімнің мамандығым жалпы тәжірибелік дәрігер. А менің ресейден оқыған мамандығым ол превентивті медицина. Қазір Франциядан бітірген мамандығым ол антиэйдж медицина. Яғни түптің түбінде барлығы кішкентай баладан үлкен балаға дейін қарастыру. Францияда болғаныңыз көрініп тұршы. Қазір Аида ханым французша сөйлеп кетсе. Жоғаймын ой деп жетемді. Көбінесе енді мысалы пациенттер қандай шағыммен келеді? Көп шағымдар қазіргі уақытта ол асқазан жүйесіндегі, асқазан ішек жүйесіндегі. Яғни ауызға жағымсыз дәмнің келуі, изжога, немесе ауызынан жағымсыз иістін шығуы, іштің кебуі, үлкен дәретке уақытылы отыралмау, одан бөлек жаңағы эмоциональный напряженилер, тамағым қысып тұр деп келетіндер бар. Сонда сияқты шағымдар өте көп. И терідегі проблемалар тоже өте көп. Бәрі бір-бірімен енді біздің жүйеміз, ағзамыз бәрі бір-бірімен келіскен, сонда бір не ғой енді? Байланыс бар. Енді теріге біз әйелдер қауым әсіресе ерекше мән береді ғой. Күтімі, ылғалдандыру керек, қымбаттық, крем, лосьондарды сатып алып жағамыз. Ал енді асқазанға, ішек жолдарына қандай күтім керек оған? Оған ең алдымен дұрыс тамақтануымыз керек. Яғни біз жейтін тамақтың құрамын қарауымыз керек. Біз ауызымызға не саламыз, оны біз тікелей асқазан ішек жүйесі арқылы қорытамыз қой, ол біздің генетикамызға әсер етеді. Яғни біз өзіміздің ұрпағымызға беріп кетуге әсер етеді. Сондықтан тамақ ішкен кезде міндетті түрде қабыну тудыратын өнімдердің барлығын рационнан алып тастауға тырысуымыз керек. Ал наоборот, біздің организмімізге күш қуат беретін витаминдер мен минералдарға бай өнімдерді тұтынуға әрекет етуіміз керек. Бұл ас жағынан, иә? Иә, ас жағынан. Қазір көбінесе көп қой, мысалы, бат деп атама, дұрыс па ол жағы, дұрыс емес пе? Негізі баттарды қосымша қолдануға болады, бірақ ең алдымен біз организмімізге диагностика жасауымыз керек. Яғни бізге қандай витаминдер жетпей атыр, қандай минералдар жетпей атыр. Одан кейін, егер ішек жолдарында қабыну аурулар болатын болса, бірінші сол қабынудың барлығын жойғаннан кейін, асқазан ішек жүйесінің сіңімділігін арттырғаннан кейін, біз баттарды, яғни дұрыс баттарды қолдануымыз керек. Қазір енді бұл маркетинг айналып кетті. Сондықтан көрінген жерден бат алуға кеңес бермеймін. Яғни арнайы уже тексерілістен өткізілген кәдімгідей клинический исследованиелер бар. Уже нарықта 20-30 жылдан бері қолданатын өнімдерді ғана қабылдау керек. Міне бүгін шықты, ертең шықты деген өнімдерді қолдану өте қауіпті. Өйткені біз 5-10 жылдықта ол адамның ағзасына не беретінін білмейміз ғой. Дұрыс айтасыз, ярасымен деп. Енді Айда ханым қазіргі таңда балалармен жұмыс жасаймын деп айтып жатырсыз. Көп ата-аналардың қорқынышы ол қызылша ауруы қазір өте белең алып бара жатыр. Соған шалдықпас үшін ата-аналар не істеу керек? Ең алдымен баланың иммунитетімен жұмыс жасауымыз керек. Өйткені қызылша ауруы ол ауа тамшылы арқылы жұғады, вирус болғандықтан. Біз бұдан ешкім застрахованы емес. Яғни біз қалай өзімізді сақтандырамыз, ол иммунитетіміз арқылы. Иммунитетіміздің 80% біздің асқазан ішек жүйеміз жүреді. Сондықтан асқазан ішек жүйесінің жұмысы жақсы болатын болса, біз спокойно жүре аламыз. Ол үшін балаларға пустой углеводтарды бермеуіміз керек. Яғни бос көмірсулар дегенімізіне ол әдеттегі балалардың жейтін тәттілері. Чупа-чупс болсын, барни болсын, сок болсын, ол қазір көшеге шықсаң, әрбір екінші бала ұстап жүреді. Сондықтан бұл өнімдерді жалпы қолданбауға кеңес берем. Оның орнына кәдімгі үй жағдайында жасалатын жаңағы сорпа,
костный бульон деп айтатамыз ғой. Костный бульон, ет өнімдері, одан кейін қазір қыстың уақытында квашный капуста, ол нағыз пробиотиктерден көзі. Және де ешкінің сүтінен жасалатын айран, жаңа йогурттар, бұл баланың иммунитетін көтеруге өте күшті көмектеседі. Бәрекелді. Негізі көбінесе айта береді, білесің бе, аллергияны да осы асқазан арқылы деген сияқты. Неге болады, иә. Дұрыс. Құрметті достар, естідіңіздер ғой, аллергияның өзі, мысалы, асқазан дұрыс тамақтану, жаңа, сол жағынан шығады да енді. Енді Айда ханым жасап жатқан еңбегің зор екен, шыны керек. Мынау кітапты оқу керек. Біріншіден енді диагностикадан бастадым, жаңа ғана суреттері бар ішінде, қызықты жайттары бар екен. Қалай бәрі сипатталған керемет дүние, бұны да біздің көрермендер алып оқиды деген үміттеміз. Келгеніңізге көп рахмет. Әсет, бұл жерде диагностикадан бөлек тағам түрлері бар екен, рецептілері дұрыс тамақтанудың. Енді көп-көп рахмет, Айда ханым, осындай пайдалы дүние жасап жатқаныңызға. Көп сіздің осы еңбегіңіз жарасын пациенттеріңізге. Ал бүгінгі таңды бізбен бірге қарсалағаныңызға көп-көп рахмет. Әлде сізбен кездесеміз деген ниеттеміз. Аман болыңыз. Рахмет. Келіп тұрыңыз, үй осы. Сонымен, достар, біз шағын жарнамаға кезек берейік. Арнамыздан алыстамаңыздар. Я, достар, Алматы арнасында таңғы студия бағдарламасы. Студияда мен Әсет Арсынбек, және де менің кереметтей әріптесім Жолдыз Өмірғали. Рахмет, Әсет. Ал қымбатты көрермен, бізге хабарласқан жан бар екен. Біздің бүгінгі қойған сұрағымызға дұрыс жауап береді ме, әлде бермейді ме? Бірге білейік. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Есіміңіз қай қаладан хабарласып тұрсыз? Шардара қаласынан Гүлназ. Гүлназ. Не деген күшті ат? Сонымен жауап қандай? 92 жылы 18 қаңтарда Норвегия корольдігі мойындады. Түу, Гүлназ! Дұрыс емес болып тұр ғой. 18 қаңтар, ол дұрыс емес жауап болып тұр. Тағы да бір Google-ды бітіп, ақтарып көріңізші. Сонымен Латвия ма? Қалай? Латвия. Латвия? Жоқ, жоқ. Тағы да бір елді атап жүресі ма деп бұл жерде. Гүлназ ханым, тағы да өкінішке орай дұрыс емес болып тұр. Көп-көп рахмет хабарласқаныңызға. Таңғы студия бағдарламасын үзбей көріңіздер. Тағы да хабарласыңыз, біз күтеміз. Келесі жолы жолыңыз болады. Ал енді достар, WhatsApp желісін ашайын. Міне, экранда көріп отырсыздар. Мен еш нәрсені жасырып отырған жоқпын. Бірінші жазған адамның, яғни чатын ашайын. Бейтеді, бұл кісі бізде аты жазмаған екен. Сонымен, амансыз ба дейді? Аман біз, шүкір. 18 қаңтар 1992 жылы Қазақстанды ресми мойындаған Ұлыбритания дейді ғой. Құдай ау. Өкінішке орай, бұл да дұрыс емес. Өзіміз білеміз, дұрыс жауапты. Кеттік ары қарай. Сәлеметсіз бе, 1992 жылы Норвегия корольдігі мойындады дейді. Жоқ, Гүлназ бен бірге дұрыс емес жауап беріңіздер. Сонымен, мына кісі жазыпты да эфирден көрген ғой, көрген ғой. Норвегия деп шығарыңыз ау. Мүмкін дұрыс еместігін білгенде өшіріп тұрған ғой. Бегайдар дейді, сәлеметсіз бе, Қазақстан тәуелсіздігін мойындаған Иран мемлекеті. Қазақстанның ең бірінші тәуелсіздігін мойындаған ел ақш дейді, Америка құрама штаттары. Сонымен бұл да дұрыс емес. Кеттік ары қарай, Норвегия корольдігі дейді. Ой, бұл да дұрыс емес болып тұр. Сонымен мүмкін қалай жасаймыз? Қалай жасаймыз? Неге бұлай дұрыс емес болып жатыр? Мүмкін біздің... Редакторлар дұрыс емес. Редакторлар дұрыс емес жазып отыр ма? Әлде бұл бізге пранк жасап отыр ма? Білмеймін, көптеген хабарласып отқан біздің көрермендеріміз бар. Тағы да ойланыңыздар. 18 қаңтар күні, 1992 жылы Қазақстан мемлекетінің бірінші рет мойындаған тәуелсіздігін. Кеттік ары қарай жалғастырайық. Хабарласыңыздар, біз күтеміз. Ал ендеше дәл қазір біз әріптесімізді тікелей байланысқа қосайық. Аружан Ербатыр. Аружан, қалың... Ой, қалайсыздар. Бас киімің қандай керемет, құдай ау. Даласы уақ, осылай бүгін киініп келді жөн көрдім. Біріншіден сіздердің көңілдеріңіз, одан кейін көрерменнің көңілін көтеру үшін. Қалай қоямын ақсап тұрым ба? Жоқ, біздің көңілді шыны керек. Көтердік. Әне, енді
мен осылай көңілдеріңіз көтеріп алдым. Енді қаз жаңалықтармен тағы да бір қуантайын. Өздеріңізді естіп көріп жатқан боласыздар. Біздің TikTok-тың жұлдызы дінтанушы, теолог, психолог Нұрлан Байжігітұлын АқШ президенті Джо Байден кешкі асқа кездесуге шақырды. Келесі аптада біздің Нұрлан имам осы жолға аттанғалы отыр екен. АқШ президенті Джо Байден жыл сайын қайырымдылық асын береді, және де ол қайырымдылық асы үшке бөлінеді. Үшке бөлінетін қайырымдылық асының біріншісі барлығы үшін, екіншісі жақындар үшін, ал үшіншісі ең жақындар үшін екен. Біздің Нұрлан имам осы үш кешкі асқа да қатысады. Және де айта кететін болсақ, аталмыш жиынға әлем мемлекеттерінің беткестар азаматтары, және де осындай қоғамның қызығушылығын тудырып, желіде жұлдызға айналған азаматтардың барлығын шақырады екен. Нұрлан имамның өзі айтып отыр, Алланың қалауы бойынша осы маған биыл таңдау түсіпті, мен ол жаққа барып Қазақстан туралы, және де президентіміздің қалыптастырып отқан ішкі және сыртқы саясатын, тарихымыз, мәдениетіміз, өнеріміз жайында айтып, жаңағы өз орнымызды білдіріп, көрсетіп, таныстырсам деген өзіме сондай рөлді алып отырмын. Өте қуаныштымын, келесі апта жолға аттанамыз депті. Және де еліміздің ірі бизнесмендері, біздің қазақтарды білесіздер, біреу кетіп жатса да, келіп жатса да күтіп алады, дастархан жаяды. Сол дәстүрден жаңылмай, біздің ірі кәсіпкерлер дастархан жайып, Нұрлан имамды жолға шығарды. Барып салуға кетер аяқ дастархан жайып дайындалып жатыр екен. Міне осындай жаңалық. Күшті-күшті. Менің ойымша бұл кісінің тікелей эфирін дәл сол күні барша қазақстандықтар көретін секілді. Сол жерден сұрақтарға жауап қайтарады. Иә, қызық екен. Негізі бір ой келіп тұрды. Негізі осы АқШ президенті мұсылман ба деген сияқты, мысалы. Енді қызық жайт екен, қызық жаңалық. Нұрлан ағамызға сәттілік тілейміз, және де кездесу өте жақсы өтсін. Жоғары деңгейде. Я аман есен барып келсін деп тілейміз, сапар сәтті өтсін. Ендеше келесі жаңалыққа көшейік. Келесі жаңалықта қуанышты еліміз үшін. Себебі Роза Бағланов атындағы ұлттық академиялық қазақ концерт ұжымы Францияға гастрольдік сапармен барған екен. Олар осы айда екі бірдей концерт береді. Бұл концерттер Қазақстан Фокус 2024 жобасының аясында министр ақпарат және мәдениет министрлігінің қолдауымен өтіп отыр. Біріншісі ол 19 қаңтарда, яғни ертең өтеді. Дала күй атты концерт болады. Оған әлемге танымал этнофольклорлық Тұран ансамблі, одан кейін Гүлдер ансамблі, сонымен қатар өнер ордасының солистері Айзат Қарабек пен Асқат Мұқият өздерінің халық қазынасы әнін орындап өнер көрсетеді екен. Ал екінші концерт 26 қаңтарда еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Бибігүл Жанұзақ, және де мәдениет саласының үздігі Дина Мирманова, одан кейін Дарын жастар премиясының үздігі Азамат Мәлік өнер көрсетеді. Міне осындай қызық жаңалық. Бұл біздің еліміздің мәдениеті үшін, өнері үшін өте бір қуанышты жайт деп ойлаймын. Себебі Францияның сахнасында, үлкен сахнасында қазақтың әндері, күйлері шырқалып, өнер көрсетіліп, сондай Францияның көрерменін қуантады деген ойдамын. Ой, жақсы, пүкіл жоғи, мұхалі қоға деп сәжді бұл. Құқылағын құрсы шығарып жұрдың. Бәрекелді, жақсы жаңалықтар екен. Аружан, саған көп-көп рахмет. Тағы да көп деген жаңалықтар сенен күтеміз. Бүгін біздің көңіл күйімізді әбден көтердің. Сәттілік, Аружан. Жаурап қалма. Сау болыңыздар. Сау бол. Ал бізге хабарласқан көрермен бар. Аха, тағы да, сонымен. Уалейкум ассалям. Сонымен атыңыз? Есімім Дархан болады. Дархан, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Алматы. О, Алматы қаласынан. Сонымен Дархан, бірнеше өзің көріп отқан шығарсын, бірнеше жауаптар дұрыс болмады. Енді қазір сенде Норвегия деп тұрма енді, Құдай. Норвегия емес, АқШ емес, Ұлыбритания емес. Иә, сонымен екі билет. Дархан, қандай жауап? Австрия. Австрия, дұрыс, міне, құрметті қонақтар. Австрия екен 18 қаңтар күні мойындаған. Жұлдыз, өзің табыстап өтсең, бүйтіп лақтыр десең. Телепортация. Иә, Дархан, сен екі билет ұтып алдың. Қазір тұтқаны қойма, қалай билетті алып кету керек екендігін біздің редакторлар сізге айтатын болады. Тамаша, мінекей, біз шын жүректен Дархан мырзаны құттықтаймыз осындай сыйлығымен. Біз таңғы студия ұжымы сіздерге күнделікті сыйлықтар ұтудан
Жалықпаймыз, шаршамаймыз, үзбей Алматы арнасын қосып таңғы студияны. Бізбен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет, бірақ дәл қазір біздің арнамызда шағын ғана жарнама. Шағын. Жұлдыз, бүгінгі сұрақ өте тамаша болған сияқты, бізге хабарласқан көрермендер кәдімгідей WhatsApp-ымызды жаудырды жауаппен, және де қаншама көрермен бізді көріп отыр екен. Баршаңызға қайырлы таң дейміз, күндеріңіз сәтті өтсін. Сонымен шағын жарнамадан соң студияға қайта оралдық. Достар, студиямызға кезекті қонағымыз да келіп қалды. Ендеше қарсы алайық таңғы студияның төрінде әнші Данияр Жақсылық. Дания! Жүректе қалықтағын қосын, жанымның шуақын сен түсін. Оянам жалғыз өзің үшін жаным ал, мәңгілік солмай тәңгілі. Қош келді. Қош көрді. Көңіліңіз қалай? Өте тамаша. 100%. Кеттеліс болмай жақсы келдіңіз бе едік қойады? Иә, кеттеліссіз. Иә, кешікпей. Тамаша, енді жалпы әнші, өнер қауымы жалпы түске дейін ұйықтаған жақсы көреді. Өзіңізді күнделікті күн тәртібін айтып кетіңізші, сізде қалай басталады? Таңғы сағат 12-де. Бала кезімізде енді Алматыға жаңадан келген кезде ұйықтап болғанбыз негізінде. Иә, одан кейін бала шаға алып пайда болғаннан кейін барып, ұйқының бәрін ұмыттық қой. Ұмыттыңыз? Иә. Данияр қай жақтың тумасысы? Жамбыл облысы, Меркі ауданы. Әне, о, біздің перизаттың жерлесі екен ғой, деп қояды. Дәл өзі. Дәл өзі. Айттым ғой, мен де ар жақтан, тары жақтан, ар жақтан. Иә. Жуала. Жамбыл ғой. Дәл қазір енді, Данияр, немен айналысыңыз? Өнер жолындамын. Жебе тобы әлі бар, сол жебе тобында ән саламын. Одан кейінгі жұмысым ұстаздық. 2-3 мектеп гимназия мектебіміз бар. Айна Нұрымғызы бастаған. Шәкірттерім бар дегендей. Ой, бәрекелді. Сол шәкірттерді дайындайсың? Музыка пәні мұғалімі. Әні. Қандай күшті. Бәрекелді. Негізі кішкентай... Қандай бақытты сіздің оқушыларыңыз. Өте тамаша, жақсы. Негізі әншілер көбінесе ән жазған кезде бір ән жазып шығарған кезде ол үшін мереке ғой әншілерге ше. Енді осы жылы жаңа ән жаздың ба, әлде жоспарлап жатсың ба? Жазып қойды, демасын жазып қойдық, енді ақын сөзін жазу үстінде. О, міне достар, Даниярдан жаңа туынды күтеміз. Мұқият болыңыздар, е? Енді сізге қиынға соқпайма, отбасы деп айтып жатырсыз, мұнда мектеп жұмыстары бар, жебе тобын, ал жеке шығармашылыққа келетін болсақ, қалай? Иә, ол жағынан кішкене уақыт табу керек, азаңмен тұру керек, планды құру керек, жаңағы фитнес алға бару керек деген сияқты, форманды ұстап жүру керек, ол да бір не ғой. Одан кейін мектебіміз бар, сабағымыз бар, кеш жақын тойымыз бар деген сияқты. Құдайға шүкір, бәрін үлгереміз. Әйелің жайлы болса, үлгересің дейді ғой. Реклама емес, реклама емес. Бірінші рет естіп тұр ер адамынан осында әйелің мақтаған. Иә, рас, ол енді ақиқат, ол сөз-сөз. Енді мен ойлайым да, мысалы, мен қаз бойдақпын ғой, әйеліңіздің құрбысы жоқ деген деп қояды дейді. Кеуіш құған деп. Асет, бізде жар табамай жүр. Сүрленген бойдақ па? Сүрленген болып тұр осы. Батаңызды бүйірсе сау болған. Жақсы жар бүйірсін, Алла қаласын. Жар ең басыз ғой, ең басыз қадамның бірі ғой. Сондықтан да сәттілік. Рахмет. Ал енді қазіргі таңда стиль демекші ән айту жағында. Қазір таңда көп ретро әндер, бұрынғы әндерді жаңартып жатады. Сіздің ойыңызша бұл дұрыс па, әлде бұрыс па, және өзіңіздің стиліңізді қай жаққа жатырсыз? Менің стилім жастарға жақындау, еркін стиль дейді ғой, свободный. Менің қатпаған бір бағыт жоқ, мен халық әндерді айтқанымыз кезін жебе тобын білесің ғой. Көбінесе халық әндер орындағанбыз, авторлық әндер болатын. Ал қазір жеке өзіме келетін болсам, жаңағыдай кез келген қай ән ұнайды, қандай бағыт ұнайды, сол бағытты қолай беремін. Ал халықтың сұранысы бар, мінеке ретро әндер қазіргі таңда хит болып жатыр, бірінен бірі қалай айтсам екен, ұрлап па, әлде кішкене сөзін ауыстырып дегендей.
енді жаңа ұрлап демекші, оны әдем ұрласа да болады негізінде. Мысалы, сіз ретро стиль жағынан ұрлап, оны бағытын сәл бітіп неғып жүрсе, өзгертіп болды. Иә, халық білмей алады, аңа деп қалуы мүмкін. Ал кейбір кісілер болады, Лұқпан аға мысалы. Ана жерді бауырым балам неғыпсың ғой дейді, жаңа әдем ұрлапсың ғой деген сияқты. Ондай кісілер біліп қояды. Енді жебе тобы да жұмыс жасап жатыр дейсіз. Жебе тобында қандай жаңалықтар бар? 2024 жылы не күтеміз топта? Жебе тобында бізде «Қыз іздеймін» деген жаңа әніміз шыққан 23-23 жылдың соңында. Мені маған арналған. Тура, аха, соны тыңдап көрші, өте керемет ән. Сол әнге бұйырса бейнебаян түсіру үстіндеміз осы жылы, Құдай қаласа, көктемде. Көктемді көңіл күймен, иә. Енді Аян екеуміздің де әйеліміз бар, бірақ дегенмен де «Қыз іздеймін» деген әнге өте күшті ән шыққаннан кейін барып, сол әнге жебе тобының өзінің стиліндегі ән дегенім ғой. Соған біз бейнебаян түсіру ойда. Барлық бойдақ жігіттерге арналған. Аха, сенен бастап. Менен бастап. Негізі енді көбінесе бөлінеді ғой, мысалы әншілер продюсермен жұмыс істейді, бірақ продюсерсіз кейбіреулер жұмыс істейді. Соған өзіңнің көзқарасын қалай, қазіргі заманда продюсермен жұмыс істеген ыңғайлы ма, әлде ыңғайсыз ба? Және де жебе тобы қалай жұмыс жасайды? Аха, енді былай айта кетейін, біздің заманда 2006-2004 жылдар жебе тобы құрылған кезде бізде продюсер болған Дінмұхамед Серікұлы деген кісі. Әуелі о бастан бізді Мейрамбек ағамыз шақырған Тараздан. Енді тараздық болғандықтан оқы шақыртып, Алматыны көріңдер, Алматыды бағындырыңдар деп. Одан кейінгі Димаш ағамыз қолға алып, о кезде енді продюсер деген бізді мода болған. Меламен тобын продюсер болды, жігіттер тобын, Ринга тобы. Ал енді қазіргі заманда мен ойлаймын, продюсер емес, әншінің адамның болмаса өзінің пысықтығына байланысты, ізденісіне байланысты, тиктоктың заманы деген, инстаграмның заманы деген сияқты. Енді бірақ тикток деген сайын ана жама жағына бұрмай, жақсы контентпен қоласа, онда мне кажется, әдем болатын сияқты. Бәрекелді. Хит әндер. Бірақ енді талғамы тоже байланысты. Хит ән болам, болмай ма деген сияқты. Енді өздеріңіз қазір барлық жұмысты өздеріңіз атқарасыздар сонда, иә? Қазір, иә. Димаш аға өзінің батасын беріп, өздерің енді 40-қа таяп барған жігіттер ғой деп. Қанша жылдан астам продюсердің қол астында жұмыс істедіңіз? 10 жылдай жүрдік біз. 10 жылдай. Ол кісі барлығын жаңағы квартира, ол кезде енді арнайы комнатаны квартира алып беріп қояды. Біз ол кезде мәзбіз, записьтеріміз бәрі дайын тұр, біз ізденбейміз. Бәрін жаңағы Димаш аға продюсер өзі реттеп. Күйзеліске түсіп кеттіңіздер ме біткен соң? Түстік, бір жылдай жүрдік. Өйткені біз дайынға үйреніп қалдық қой. Сосын бізді былай жібергеннен барып, біз давай сен істе, жоқ давай сен істе. Ал сонымен арамызда пысы бала жоқ. Сонымен бір жылдай қиналғанбыз. Топырақ заман болған үш ол кезде. Иә, негізі жебе тобы бұрыннан қанша жыл болды өнер көрсетіп келе жатқандарыңызға әлі де жасай беріңіздер. Сіздердің әндеріңіз әлі халықтың құлағында жүр деп демекші. Енді Мейрамбек ағамыз ол бір төбе ол кісі. Ол кісі айтатын болсақ, жебе тобы бір төбе. Иә, Мейрамбек ағамыз бастаған ғой кезінде. Сол ағаларымыз аман болсын. Сол ағаларымызға ілесіп Мейрамбек ағаларының енді алғысымыз шексіз. Ол кісіге алғысым шексіз. Сол себепті енді ары қарай жалғастырайық. Таңғы студия міндетті түрде барлық жандарға көтеріңкі көңіл күй сыйлайды. Ендеше сізбен біз дәл қазір ойын ойнасақ қалай қарайсыз? Жақсы. Ойын ойнаған жақсы көресіз бе? Иә. Ендеше дәл қазір біз экранға сурет көрсетеміз. Сол экранда көрсетілген сурет арқылы сіз ән айтсаңыз, ән орындасаңыз. Сонымен бірінші суретті көрейік. Түнгі Алматы дейді. Түнгі Алматы. Жарық. Өз ойымдан ба әлде Алматыны ойыңызға келді? Түндер ай деген сияқты. Иә, иә. Алатаудың салқын самалындай Алматының түндер ай. Ой, бәрекелді. Пускают вас по именам. Дуэт па сразу. Деп. Иә, иә. Ал келесі бізде сурет қандай сурет кетеді екен? Иә, келесі сурет. Алла күмнің бұп басе. Алла күмнің бұп еші бұп, а? Чип-чип. Аха. Ай-ай-ай, чип-чип-чип. Чип-чип-чип. Аха, деп. Ой, бәрекелді. Келесі суретті көрейік. Данияр, жақсы келесің? Жақсы келесің. О,
Домбыраның үні тара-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 
бар ғой еще. Бір әнді өзің құрап жүресің қазір, е? О, мен сиктан желбірегені, жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі. Ой, Данияр! Мен желбірегені. Ай, Даниярдың даусызы ерекше ғой негізі. Күшті, күшті. Ал, бізде мынау... О, келесі сүрет. Қар. А, ақшақ. Қар ғой, қар. Қар, е? Аппа-қаппа қар. Ой! Жер бетінде суық ызғары. Е, мұнарлан тауып аяқ. Мәстілген. Ой, ой, кезінде. Тұлаптың бәкіне қобыл әді. Айтпа, айтпа. Дағы. Сонымен қиындау керек. Анда іздейм жоқ жоқ, мұнан іздейм жоқ жоқ. Бұл сөйтке не болды? Ауылды, ауыл. Ааа, қазір. Бір ән бар. Бұл... Телефоның кейде, кейде. Ох, мәлі. Оп! Ой, бәрі келді. Ой, тамаша. Қалай жасаймыз? Енді біз дәл қазір кезекті шағын ғана жарнамаға берейік. Сәлден соң біз таңғы студия өз тікелей эфирін жалғастырады. Жарнамадан кейін Даниярдың керемет әнін тыңдайтын боламыз. Су жаңа. Арнамыздан алсамаңыздар. Премьера. Жаным одай Хаялын еркелей, еркелей бер Көркемен еркелей бер Еркелей, еркелей, еркелей бер Шарығым ай Алтаным аспандағы күнім боп Тұрғайсың нұр үшінде күлімдеп Сен күлімдеп Қарақат көздеріңнен түн қылап Шүрікке мұхабаттан мұң жылап Жатсын мәңгі Ақтым барым Сен жүрші еркеле, еркеле, еркеле Плағылым ай Мен содан өртелем, өртелем, өртелем Жаным одай Хаялын еркеле, еркеле бер Көркемен еркеле бер Еркеле, еркеле, еркеле бер шарығым ай Сүйемін мен сені жүрегіммен Сен үшін өмірді сүремін мен білемін мен Еркеле мен үшін бұл қуаныш Әр сөзің көңіліме жұбаныш Еркем менің көркем гүлім Сен жүрші еркеле, еркеле, еркеле плағылым ай Мен содан өртелем, өртелем, өртелем жаным одай Хаялын еркеле, еркеле бер Көркемен еркелей бер Еркеле, еркеле, еркелей бер Шарығым ай Айам
келдер, расымен де тамаша ән. Еркелегің кеп тұрады екен, майысып, сызылып, үстіп, қыз екеніңді есіңе түсіріп деген көрдіңіз. Керемет осындай. Еркелік күттім. Осындай сезімге бөлеген сізге рахмет. Тамаша ән, тамаша көңіл күй сыйладыңыз. Көп көп рахмет бүгін келіп, әдем сұхбат бергеніңізге. Әлде сізді көреміз, жебе тұрмен де көреміз деген ниеттеміз. Алға қарай баса беріңіздер. Жебемен келіңіздер. Хиттарыңыз көбей берсін, Даня. Болып, болып, әумен. Расы мен де. Енді, Данияр Мырзасы, мен жанында тұрасып, Асет бізде келесі андай неге кетемін деп отыр, да? Ол жерде бізде әрине орыс редакциясы деген не бар, қазақ редакциясы өз мәресіне жетті қымбатты көрермен, бірақ та біздің әртестеріміз жан жақты демекші, Әсет те өз тағы жаңа қырын көрсетіп жатыр. Мен де сіздерден, как говорится, опыта набираюсь, орысша сөйлеп көтемін, мен мына жерде кнопкам бар да, сонымен доброе утро деп бастаймын да қазір. Я, конечно, опыта набираюсь. Бірақ та Әсеттен бөлек біздің тамаша әртесіміз бар, Сұлуда. Өте әдемі біздің кереметі таланты Гүлнар Дусматова. Рахмет, мои коллеги, Қайырлы таң, спасибо, Данияр. Вот такая песня потрясающая. Жылдусик, ну ты его отпускаешь, да, на вторую смену Асета? Ал, екінші бірет, мәрте чай ішіп Друзья мои, доброе утро! Если хотите, чтобы ваш день прошел отлично, включайте каждое утро телеканал «Алматы», потому что только программа «Танго-студия» может задать правильный тон и зарядить положительными эмоциями. Конечно же, все самое интересное впереди. Мы начинаем!